Астана медицина университеті 516 сынып студенті Шамшидин Шыңғысхан. Жүрек аускультациясы. Мында өтсеңіз. Жүрек аускультациясы бұл жүрек патологияны анықтаудағы негізгі әдістердің бірі болып табылады. Жүрек аускультациясы 5 негізгі нүктеде тыңдалынады. Ең алдымен бірінші нүктеміз, яғни бұл митральды қақпақшаның тыңдау нүктесі болып табылады. Ол нүктені біз жүрек ұшында тыңдаймыз. Ол үшін ең алдымен пальпация арқылы жүрек ұшы түрткісін анықтап алуымыз керек. Яғни сол жақта линия парастерналис бойымен қолымызды емшінің үстіне қойып, жүрек ұшы түрткісін анықтаймыз. Жүрек ұшы түрткісі анықталғаннан соң біз аускультацияға көшеміз. Келесі нүкте. Бұл бізде аорта қақпақшасының тыңдау нүктесі болып табылады. Ол төс сүйектің қырында екінші қабырға аралықта тыңдалынады. Келесі нүкте. Бұл өкпе сабағының тыңдау нүктесі болып табылады. Ол төс сүйектің сол қырында екінші қабырға аралықта тыңдалынады. Келесі төртінші нүктеміз бізде бұл үш жармалы қақпақшаның тыңдау нүктесі болып табылады. Оны біз төс сүйектің семсер тәріздесі өсінің негізінде тыңдаймыз. Келесі соңғы, яғни бесінші нүктеміз бұл Боткин-Эрб нүктесі болып табылады. Бұл бізде төс сүйектің сол қырынан үшінші және төртінші қабырға аралықтардың түйіскен жерінде тыңдалынады. Барлық нүктелерді тыңдап болғаннан соң бізде қорытындылаймыз. Яғни жүрек тондары ашық, ешқандай патологиялық шу естілмейді.